SpaceX және NASA халықаралық ғарыш аймағында қалып қойған екі ғарышкерді құтқару миссиясы басталды. Енді олар жерге тек ақпанда оралады. NASA-ның екі ғарышкері Барри Уильмор мен Сунита Уильямс ғарышқа тамыздың басында Boeing Starliner-мен аттанған еді. Тек бір аптаға жоспарланған сапар қозғалтқыштың істен шығуына байланысты ұзаққа созылды. Енді ғарышта тағы 8 айдан астам уақыт болуы мүмкін.